objektni biroq o'tib qoldik negizinen. Özleriniz bir jağından istep süytiñizdir aytpese budan bulayğı sabaqtar ana HTML CSS sıyaqtı qarapayım bolmay qalat. Barlığı logikalıq oyloğa aparıp tirelet, onun üstüne köp degen nesteni bilüwge tuura kelet. Men mına usap qarapayımdastırıp bitip öde saldım, yani eñ köp istetilet degenderin. Odan ar qaray özleriñizde izdenip, jazıp, sızıp süytpeseñizder üyrenüüden eşkandai önüm bolmaydı. Al endi HTML DOM degendi körek. HTML DOM degen ne? Sonda DOM degenimiz Document Object Model degen söz. Yani 3W3C, yani World Wide Web degen OSTAR'dan ölçeme. Bunca yazı sırayın. Bunda OSX'lerden alğa koygan dünyajızlık ölçemi, yani barlıq dokumentlerden modelleri, so objektik modelleri bir standartta, yani bir ölçemde bolu kerek degen osunday ölçemi. Mine core dom degen bar, XML dom degen bar, al bizdiki HTML dom, yani HTML dokumentlerine bolgan ölçem. HTML DOM degenimiz nemine degende bükül elementler de object retinde karaymız. Odan keyin bükül na kasiyetleri HTML'dan onda object retinde karaymız. Odan keyin ışındegi her türlü adistler, yani metod dedik koy. Os metodlar arkalı os HTML elementlerin oslar mengeru, odan keyin os kıymaldar, yani is hareketler arkalı HTML'lerde mengeru oslay, yani JS pen JS bolsun negiz köbinesi JS JS'ga karatılat. JavaScript pen osu bükül DOM, yani mınan ışındegi bir başıp oturup kerek. Jok, mınadan aşayık. Yani mına DOM'nun kurulumu dep oylayık. Bunu mınan da bir object kaylandırıp jibergen. Biz object jazgandı üyrendik koy. O sıyaqtı. O de mına ichindegi head de bir object, body de bir object. Onun ichindegi mına long degen property, bu da bir object degen sıyaqtı. Biraq object kaylandırıp jibergen, yani programmalap jazuğa öte kolaylı bolu üçin, yani kez kelgen närsesini ala aluu üçin programmalap özgörtüü üçin soğan arnalgan. Mısalı HTML elementlerin izdeu deydi. Biz DOM'dan paydalanıp izdeu jürmiz alında. Query selector istedik koy biz. Al endi biz sonu mısalı bir-birden körek. Bir jañadan DOM dep kurayın. HTML DOM. Sodan keyin
index html deyin. Biz deyin. Dom deyin. Sosun. Bundan aşağı in. Member paragraf deyin. Aslında kelip dur. Odin style'ı bir yerge de yaza bersek boladı ғой. Mesela barlığının margin 0 padding 0 mini. Aslında bunun alıp tastasa özleriniz baykasanızdır bolat. Mini margin padding kep tura kalgan. Al bizde jok bolup ketti. Sodan keyin scriptte de bir yerge jaza berek. Script. Odan keyin burun bulay jazılat. Type teng boladı. Text JavaScript деп. Азыр жазбай ак койсак да болот. HTML 5-ти. Сосун, мисалы бунун ичиндеги H1-ди алмакчы болсак, буга ID бере салатынбыз. Мисалы ID бир класста берип коёк. ID H1 классы H1 болсын. Экөө де уксус болсасын. Var H1 тең var деп аламыз ғой әдетте. Document бұрын query selector-ды істеткенбіз алдында. Оны әзір біразден көреміз. Get element by ID. Не қараңыздар. Get element by id дейді. Яғни id бойынша элементті алу. Id не? H1. Яғни headline 1 ең үлкені. Содан console log көрсетейік H1-ді. Немен екен? Консолдан көреміз міне. Біздің жазған элементімізді бірақ алып шығып отыр. Яғни бұл бір дом. Сон дом бойынша іздеп отырмыз ғой. Іздеген кезде біздің элементімізді алып шығып мына жерге көрсетіп берді. Ал енді body дейік. Міне, body-імізді көрсетті. Head дейік. Міне, head-імізді алып шықты, яғни басындағы style sheet stick. Мында rules дейді. Міне, мұны былай қарай аударып шыққаны ғой. Мысалы CSS text дейді. Бұнда өзінің әртүрлі қағидасы бар. Owner type дейді. Type owner node деген style деген node. Rule дейді. Rule ештеңе жазбапты. Ереже ғой. Ережелер. Мында type text CSS title. Title ештеңе жазғамыз жоқ. Hrefted-де, яғни href дегенді жазбадық. Сонтан осылай шығып тұр. Яғни міне бір тал кәне. Ал енді ID менен енді tag name мен алуға болады. Яғни get elements by class name дейді. Class name мен алайық. Классын да H1 деп жазып салдық қой. Міне көрсек
Міне HTML collection дейді. Яғни бізге қайтаратын объектті HTML collection деген объект. Яғни бұл бір лист. Алдында біз array-дан көрген сияқты. Былай, бірақ type-ы HTML collection болып тұр. Бұл collection-ның ішінде не бар дегенде біздің міне H1-іміз тұр. Яғни бір тал ғана дейді. H1. Міне ID-де H1, класы да H1. Біз сондықтан бұның ішіндегі алдында көрдік қой. Collection яғни list болсын, array болсын. Барлығын алу, біріншісін алу 0. Міне H1-ді алып тұр. Яғни міне атына қарасаңызда get element деп кеп тоқтап қалған жоқ, elements дейді. Яғни бұл көптік жалғау, ағылшын тілінде көптік жалғау s элементтер деген сөз. Get яғни класс атына класс аты арқылы элементтерді алу. Класс аты арқылы элементтерді алу. Яғни мынаны өзін жаза салсақ HTML-дың collection-ын бірақ шығарады. Ал енді tag name get elements by tag name мысалы p дейік. Міне бұ да HTML collection. Қарасаңыздар міне бұның нөлншісі p дейді. Яғни бұ да жаңа құсап 0 деп аламыз. HTML collection'da айттық. Міне, нөлінсі мен бір параграф деп алып шығып отыр. Ал енді жаңа мына жерде жазылған жоқ, бірақ мына жерде көріп қалдық. Get elements by name дейді. Бұл не дегенде? Бұл input'тар да болады ғой. Type text болып name не дейік, text дейік. Содан get elements by name деп name text болғанда алайық. Міне мынаны алып шықты. Яғни соның нөлінші дедік. Нөлді жазбасақ бұл тағы да бұл node list дейді. Яғни қайтаратыны node list. Бағанадан бері немене листті қайтарды ғой, HTML collection-ды қайтарады ғой. Ал мынау node list. Node list пен HTML collection-ның не парқы бар дегенде, элементтер тағы бірнеше түрге бөлінеді. Мысалы бұның ішінде жазылған мен бір параграф дегеніміз, мына жақтан көрсетейін дұрыс көрінсін. Мысалы сәлем дегеніміз бұл text node-қа жатады. Ал мына h1 болса element node, p болса element node. Ал мен бір параграф деген text node болады. Осы сияқты түрге бөлінеді. Бұл осылай болсын. Яғни сонда node list-іміз сол нодтардың жалпы листі. Ал енді HTML collection болса, мына HTML не бір HTML элементтерге қатысты. Бүкілде элемент. Не жазып қойғанбыз? Мысалы document by class name-ді көрдік. Query selector. Query selector-ды көрейік. Query selector деп H1 деп жазсақ, бұл query selector міне CSS мына жерде жазылып тұр. Қай жерде тұр дегенде не? Мына жерде бір әріп қапты ғой. HTML элементтерін CSS селекторларына селекторлары арқылы іздеу дейді. Яғни міне түгел CSS құсап жаза береміз. Мысалы p intro деген класс бар. p бұның қайтаратында HTML collection дейді. Міне мысалы query selector h1 деп мына жерде өзін жаздық.
ID'yi H1 klası o da H1 olsun gerek ne kadar etkin. Oy bi. Ben bırak ket kapım. Mincer. Mini. Mınan kaytarıp dur. Yani so elementi del met del. Kaytarıp dur. Halinde bunu olay geldirsek. Özün kaytarıp dur. Halinde budan. Eke olsun. Na ID'in çok pistek. Ne tağı dosunu aytarıp dur. Yani bunun birincisini aladı eken. Hali yani query selector all degen körük. Bunu node list. Yani bağın HTML collection emes. Node list aytarıp dur. Ne iki tal. Birincisi buna ID darın karanızı. Birincisi H1 degen. ID var bir node. Yani buna bir node koy. Bana men mınanın Мына өзі бір нот, ал мынау да бір нот, бұл текст нот, мынау HTML элемент нот. Бұл түсінікті болсын. HTML элементтерін өзгерту дейді. Мысалы, элементтің ішкі мәндерін өзгерту, және атрибьютін өзгерту, стайлін өзгерту, атрибьютін белгілеу ал битек мына жерде консоль қылудан бұрын inner hi деп жазайық Töte. Bulay alamız onu. Anağa mən berip tastadıq. Document. Query selector. Bun ID men ala salaq. H1-dim. Inner HTML-ı. Bir HTML yazsaq buğan. Text yazsaq da bola beret. Мысалы деп жазсақ, міне шығып тұр. Міне жерде шығып тұр ғой. Ал енді бұған мысалы былай жазайық. H1-дің ішіне бір span жазып сайық. Span-ды қалай жазғанды өздеріңіз білесіздер. Span. Оған бір style берейік. Style тең. Мысалы мен жерге мына ұсап жаза берсек болады. Алдында стринг-ді көрген кезде үйрендік қой. Әйтпесе мына жерде былай жазсақ та болады. Бүйтіп жазсақ та болады, бірақ алдына сөзсіз мынаны қоюымыз керек. Style тең color red деп жазайық. Сосын жабайық қайтадан. Span'da da жабайық, сосын hi деп қояйық. Міне, қып-қызыл болып келіп тұр. Сыртын қарайық. Құрылым ішінімен солай кіріп екен. Оны бүйтіп өшіре салайын. Міне, ашсақ міне span. Біздің жазуымыз бойынша кеп тұр мына жерде. Міне, span болса анандай орын деген алды. Өйткені бұл display inline болған. Ал мынау display блок болған. Мынау әдетте дефолт әдеп күмәні солға қарай дізілу, одан кейін солдан оңға қарай жазылу. Со бойынша мынау сол жағына дізіліп тұр. Ал енді тағы біреу бар. Мынаны inner HTML деп жаз қой. Енді document query selector сіз қайсымен алсаңыз да бәрібір мысалы get element by id деп id бойынша не болмаса tag name өз немен алсаңыз да болады бірақ
Kaysını alsanız da meyli. Bırak köbünesi o query selector istete bergeniz durs. Bırak burungu browserlar bunu koldamaydı. Yani bu burungu browserlarga, yani Internet Explorer 8 degen sıyaktı solarga istemeyt. 7, 6 дегендерге типті одан ары қарай тіпті мүлдем жоқ. Бірақ ол браузерлер қазір барған сайын азайып, тіпті жоғалуға бет алып барады. Әзір Internet Explorer-дің өзі Chrome-ды өз браузердің іші қылып істетіп, яғни Core қылып істетіп жатыр. Core деген былай жазылады. Осы қылып істетіп жатыр. Сондықтан бұдан былай кейінгі болашақта бұның барлығына бас қатырмаймыз. Яғни браузер support дейді. Мына браузер қолдамайды екен, ананы қолдамайды екен деген барған сайын азайып барады. Егер өте бір қолдау керек болса, сол кезде қосады. Қазақстанда енді бұл көп мәселе емес. Қоспай қойса да ештеңе болмайды. Бірақ Чунгода көп сансы интернет Explorer істетет, сондықтан өте кегіздері абайлауға тура келеді. Ал енді жерде әшекін айтайық. Inner text дегенде бар. Дейін. Міне, бітіп өзгертуге де болады. Ал енді атрибьютін өзгертейік. Не? Былай жазылады дейді. Элемент төшкі атрибьют жаңа мән дейді. Яғни жерде атрибютна не жазайық? Title жазайық. Бітейік. Не бетіне ұрса хай деп шығып тұр. Қараңыз. Title-на хай деп жазылып қалған. Атрибюттарын осылай өзгерсе де болады. Одан тағы біреу бар. Тағы түрлі өзгерту. Яғни осы жерге жаза берейік. Set attribute болған. Біріншісі attribute-тің аты, одан кейін мәні. Мына бұлай теңдік белгі қып жазбаймыз бұл кезде. Міне, оқсас шығып тұр. Attribute-ті жазған. Ал енді Style-ға қарсы көрейік. Document Query Selector H2 не болып кетті мынау? H2-нің стайлы осының background-ы Background color тең болады. Көк қып тастайық. Міне. Анан деп шежірім болып қапты. 4-4 9-9 FF десек көк болады. Міне. Бұларды білдік. Элементті қосу және өшіру. Бұларды міне бұны тұра тұрайық. Міне. Документтің анчорлары дейді, яғни әй, яғни жалғанымдар. Бұда бағанағы HTML node list не болмаса
HTML collection qilib qaytarib beradi. Hamda yerda HTML document body deydi, body deb qaytarib beradi. Cookie bo'lsa, misol bu serverga qatista server tt sizning browseringizga osunday cookie nimni etalat, belgilay alat bu adatda login, ya'ni tirkelu sosiyatlar istetilet document doctype deydi. Head deydi, no head bağına alıp gördü koy verin. Eventler. Мысалы том туыстық байланыс. Яғни томның байланыстары. Node value деген элемент нодтарына 0 дейді. Ал енді текст нодтарға тексттің өзі дейді. Ал енді атрибьюттерге, яғни қасиеттеріне attribute'ın mana deydi. Bunlar da öte öte köp bir işkerlay zerttep ketsek de bolmaydı. Öte köp nesti aytuğa tura kelet. Yani element notlar bolsa, bulardın sıfır mana bir, al endi jazu mana mınanday bolat. Yani bir not alıp çıkayık. Nece de H1'de bir yerde keltirdik koy. Keltirdik. H1 osunun not name degen kerek, yani parlan konsoldan çıkarsak not name. Node type node value. Qarağız. Mini node name deydi. H1 deydi. Node type 1 deydi. Node value deydi. 0 deydi. Onun içinde mini element var. Al endi bunu element belgilegende joqıp tastayıq. Bunda tağı 0 deyit. Al endi text node bolsa text node bolsa aldında aytıldı mini. Eger an jerde onun orunda başqa bir mini node value degenge text node bolsa os texttiñ özi bolat deyit. Al endi attribute bolsa so attribute'ın mani bolat deydi. Bu jağını özüriniz zerttep körüñizder. Misal node type property, yani node type kasiyetinin element node 1, attribute node 2, text node 3, comment degende 8, comment node degende 9, document node, yani dokumentti 9. Document type деген 10 дейді. Ал енді біз жаңадан HTML құрып көрейік. Element node-ын құрып, мысалы var бір element құрайық. Немене құрайық?
H1 kurayık. Teng boladı. Document'te. Create. Element. Mine karasanızlar tag name deyit. Ol object bolat deyit. Yani object koy. Altında mesela A object A ABBR address. Bunun barlığı altındağı tag atlarımız, yani tag'ın adını yazamız. Mesela müncerge yok, A deyip yazık. Bunda al endi var tekstik teng bolsun. Document create text not kurasılayık da sosun mini ne date string deyit, yani buğan sandık bilmek yazamız. Dedi köbinesi data deyip aytasap jürgü minen. Misalı men text deselayın sosun bitip koysak buna da eşkandai özgörüs bolmaydı. Al endi H1'ge append child deyik. Buğan node deyik, yani jaña kosqan tekstimizdi kirgizeyik. Tağı eşteñe bolmaydı. Al endi document'tin body'na append child qılayık. Buğan append'i degen eñ soñunan kosu, balanı kosu. Yani child element degen söz bala element. Bu yerde ananın aytısı boyunca mına input'tun ardına osulu kerek. Jaña kurgan elementimiz H1'di kirgizemiz. Jok, mınani A deyip jazayık. Unchor деп толгатын жазайык. Unchor киргиздик. Мине main text дейт. Мен жерден карап көрөйк. Мине A деп элемент курулду жана онун ичине main text деп жазылды. Жана бул апарылып мине скрипттин дартына келет го. Мынанын өз бир элемент. Осы элементтің ноттары мынау, текст ноттары inner html десек те болады. Осылар осының артына міне кіріп отыр. Ал енді insert before дейді. Мысалы бірдеңе құрайық, мына жерге мынаны бәрін өшіріп тастайық. Мысалынан балашаға қатынасына қарасақ, міне. Мына HTML-дың баласы head пен body, ал body-дің head-дің баласы міне meta tag-тары және style, міне char set тұр ғой мында. Ал енді мен жерде viewport тұр. Мына екі метада мынаның баласы мынадар, мынаның баладары. Ал енді мынаның ішіндегі meta және title style дегендер олар туысқандар деп, яғни sibling деп айтады. Ал енді оның баладары мынан баласы болып жаңағы әке бала туыс, әке бала туыс осы бойынша кете береді. Мысалы міне body-ға қарасақ, мына body мынадардың әкесі, бірақ body HTML-дың баласы, HTML-дың екі баласы head пен body. Ал body-дың балаларына біздің көрінетін жазған барлық элемент body-дің балалары, яғни мынау төте балалары. Ал баласының баласы немере шөбере, оның барлығы немере шөбере демейді. Төте бала, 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 бала деп айта береді. Remove дейді. Бұл болса алдымен жаңағыларды көріп тастайық. ID берейік.
Konteyner. Klass konteyner dedik. Olsun işini. Pi yazık. Klası. Para. Ostan. Bizi yazık. Barlığına. Tekst koyasalık. Mini. Bär geldi. Sosun. Script yazık. Ne yazamız? Kalplik. Bir öne şirip kurek. Mınağın. Aldı menin style verik. Konteynerin içindegi para degenderge background color nanı verik. Renk verik. Da margin bottom 20 piksel mini keldi. Mana rengdi bersek öte tonup körünbey qaladı ekin. Qaraltqın berek. Da. Yani hex kod qoylandırıp jerek. Padding berip qoyaq. Ne keldi. Sosun kirgen kezde ne 1 2 3 4 5 tal bolatın. Endi bitek. Lan ID berek. ID. Para deselek bunda ne bolmasa P deselek. Document ID ne balance talsalak get element by ID p remove ne qaraңız jañegi na konteynerning ichinde ne ID p bolgan element joq al endi munani ishten qilmasak ne qarab turingiz mini yerde tur bul öşürü yani remove degen çıkarıp tastaw qoy. Jiljitu. Al endi remove child deydi. Al endi bunu kerek. Bul bulay. Bolgan oqsamaydyny. Munu ketetin, yani öşürötnimiz child dalıp alayq jäne parent dalıp alayq. Әкесі parent деген әке деген сөз, child деген бала. Әкесін алайық. Документтің get element қылмайық. Query selector CSS құсатып алып алайық. Container. Контейнерді алып, сосын былай қыламыз. Parent-тің ішінен remove child дейміз. Сосын элемент жазамыз. Child деген. Қарап тұрыңыз, міне біреу кетіп қалды. Жаңа p деген кетіп қалды міне. Асылында p деген бар еді ғой. Сол кетіп қалды. Өстіп баласын шығарып жіберуімізге болады. Replace дейді. Yani bunda бүрін бүрін айландырып өтеміз. Replace деген алдында string-ді көрдік қой. Сол сияқты.
replace child birincisi mi ne? Jaŋa child deydi ne? T extends node deydi. Yani kengeytilgen node'dan kengeytilgen deydi. Jaŋa child yani jaŋa bala. Biz jaŋa balanı jasağanımız joq. Al endi mino ketetin old child deydi. Yani burungu child degende jiberimiz kerek bolat. Al endi munağan jaŋa bala akelimiz kerek. New child деп бул жаңа баланы курганбыз жок, кате чыгат. Сонтон мен жерге бир бала курабыз, яны var new child тең болот. Document create text not дикти. Сосын hello деп жазайык. Содан кийин bunun adını özgörtpedik. Text деп жазайык. Сосын жаңа бала тең болады. Document create element. Яғни бір элемент құрамыз. Бұған немене деген элемент құрайық? H3 деп құрайық. Яғни headline 3, тақырып 3. Содан кейін осыған append child ішіне text қосайық. Яғни жаңа text node-ымызды қосамыз. Және міне мынаны алмастырдық. Міне. Жаңаны жаңа нотты құрып болды қой. Құрып болған соң алмастырамыз. Міне hello деп шықты. Мына жерді ашып көрейік. Мына ішінде ғой. Міне hello дейді. Яғни p дегені барды. Осыны hello деген әшке алмастырып еттік. Тақырыпқа алмастырып еттік. Бұл осылай. Том коллекшнынан айтып кеткенбіз, өшіріп тастайын. Relationship жаңа туысқандар. Міне бұны былай танысайық. Міне HTML деген root node, яғни ең түп, мысалы тамыр ғой. Root деген ең түбі деген сөз. HTML деген HTML-да әке жоқ дейді. Яғни HTML ең түбі, ағаштың түбі, яғни дом ағашы дейміз ғой. Осының ең түп тамыры root, ал HTML-дың әкесі жоқ. Өйткені бұл ең түбі осы болған соң, бұда тек қана балалары бар. HTML-дың, HTML деген head пен body-дің әкесі дейді. Яғни міне, ішінде head body деген екі child элементі бар. Ал енді head деген HTML-дың бірінші баласы. Ал body болса ең соңғы баласы, яғни head body екеу ғана бар. Мынау біріншісі, мынау ең соңғысы. Ал енді head-де мынау үшін алып айтқанда title деген бір бала бар. Ал енді title-да бір бала бар. Яғни міне dom tutorial деген мынау осы әріп бұл text node болады. Ал енді body-да екі бала бар, яғни h1 мен p. Міне қараңызды, h1 және p. Ал енді h1 мен p бір-біріне туысқандар. Міне ал h1-де де p-де де міне екі text node, яғни типі text болған, type-ы text болған осындай екі text node бар. Негізі осылай. Мысалы нодтардың бір-бірімен байланыстары болса, міне parent node, child node, яғни child nodes деп мынадардың балаларын алуға болады. Соның ішіндегі нодтың нөмірі бойынша, міне алдындағы мына дәл array ғой, яғни листтерге қатысты list элементтер.
элемент эмес, лист дата. Сандык мәліметтер. Одарды былай аламыз. Мысалы, бірінші баласы, ең соңғы баласы, келесі баласы және келесі туысқаны және өзінен бұрынғы туысқаны деп. Содан домымыз осылай болсын. Бұны барлығын істету барысында көреміз. Иннер HTML-дан бәрін көрдік. Document write дейді. Бұны алдында көріп тастағанбыз тіпті. Ал енді event handlers дейді. Я бұны енді көреміз. Мысалы барлық элементтерге, яғни көп деген элементтерге event, яғни қимылды қимылды ұстап алатын ұстаушыларды қосуға болады. Яғни мына document бар ғой, HTML-дің домы документті, мысалы кез келген жерін басып қалған кезде мынау басылды. Ал бүйтіп үстінен мынауымыз тентуіріміздің мына стрелкасы бүйтіп өтіп бара жатса, өтіп бара жатыр деген, оны алдында hover дедік қой. Сол сияқты CSS-та focus деген басылғаны, hover деген бүйтіп үстінен өте шыққаны сондай болатын. Ал JS-те оны ресми қимыл түрінде ала аламыз. Оны да көрейік. Мысалы бұны көрмей жүргеніміз жоқ, көріп жүрміз. Мысалы P-ге 10 клик деген event қосамыз. Яғни бұл P-дің үстіне басылған, яғни P-дің үстінде болған бір жағдай. Мысалы 10 клик деген басылған жағдай. Мысалы мына P-ді, бірінші P ғой, басып болған жағдай. Клик еткізгенде жазайық. Change color дейік, яғни реңін өзгерту деп. Содан кейін бұны апарайық та менеджерге барайық, бір функция жазамыз. Change color деген функция жазамыз. Сосын айтамыз, яғни біз мынаған байлаған соң мына элементті алуымыз керек. И бұны қалай аламыз дегенде ID берейік. Бұны бермесек те алуға болады, бірақ әзір беріп оңайластырып түсінуге, мысалы ID дей салайық. Сосын document get element by ID, не болмаса query selector деп алсаңыз да болады, өзіңіз білесіз немен алсаңыз. Содан кейін осының style дегені бар. Style деген property-дің ішінде мынау CSS-ін осылай style деп бастаймыз. CSS-ін өзгертпекші болсақ, содан кейін color, міне барлығы бар. Background color болсын, font size болсын, барлығын өстіп JS кодтері арқылы өзгертуімізге болады. Яғни бұны бұрынғы беріп жүрген мәніміз сияқты бұны аппақ өзгертіп тастайық. Міне hex color мен жаздым, міне қарап тұрыңыз, міне өзгеріп кетті, ешқандай қиындығы жоқ. Міне бірінші рет істеген кезде, басқан кезде консол қып шығарайық. Мысалы жоғарыдан төмен қарай, солдан оңға қарай істейді ғой, сондықтан консоллог бірінші істеледі. Осы жерге клик, яғни басылды, және ready to change color дейік. Яғни
өзгөртүүгө дайым болду дейк. Содан кийин мен жерге өзгөртүп болду дейк. Мисалы өзгөртүп болду. Мен жерге энди карап туруңуз. Мынан баарын жок таптаза койюн. Мине басып калды. Мине басылды дейт. Биринчи истеди мине басылды дегенде. Одан кийин реңин өзгөртүүгө дайым болду дейт. Ал мына жерде осы мине рең өзгөрүп болду дейт. Ал осы экөөнүн орталыгында мына истелди кой. Мине жазып аппак өзгөрдү. Яны өстүп истеуге болады. Типти де не кыйлы кыйтыркы нерселериңиз истеп аласыз. Yani bu event handlers. Al endi event kat ötötse salayk. Da. Bulay qaray. Yani 10 klikten palen tugen dep sip jaza beremiz. Onload, on unload dit. Yani мына документ биринчи рет ошо жерге load болуп кирген кезде, ягъни толугу менен мына HTML ошо серверден келип мына жерге түшкөн кезде, ягъни мына жерге орнотулуп, мына браузер ошо HTML'дын суретин сызып болгон кезде иштейтин жумушу, ягъни Windows-ку кой. Unload деткизген кезде Buğan punktisi baylağımız gerek. OK deyik. Load bolğun kezdi görek. Mine. Mine. Jağalayık. Mine. Jağalasanız değeri o mine. Suret sız bola salman. Mına bizge körsütötün suret. Mına suret koyasında. O suret sız bola salman. Bizge OK деп шығарып беріп отыр. Яғни спок бойды бұл. Ал енді on unload дейді. Мынау деген қай кезде орындалады дегенде, мысалынан жапқан кезде орындалады. Оны біз дереу көре алмай қаламыз ғой. Көре алмай қаламыз. Осыны, яғни осы браузер осы бетті өшірген кезде, яғни суретін өшірген кезде, шығарып тастаған кезде, сол кезде істеледі. Бұны қарапайым түсініп қойсаңыздар болды. Ал onload деген көп істетіледі. Onload. Кейін Vue сияқтыларға барып үйренген кезде React, Angular, одан ана Django-да Xiaochongshi деген нәрсе бар. Сол сияқтыларға қарап істетілген кезде бұл сияқтыларды одар өзгеш алған, мысалы create тағы mounted деген сияқты осылай бөлек-бөлек, яғни life cycle дейді. Өмір сүру периоды соған қарай алған, яғни жаңағы unload дегенді distorted деп сол сияқты әртүрлі кездегі әртүрлі қолдану ролы бар. Оны сол кездерде көреміз. Ал енді onMouse over, onMouse out мынадарды біреуін ғана көре салайық. Яғни мынаны өзгерте салайық. Over дегенде көрейік. Бұл қалай дегенде, міне mouse деген біздің мына тінтуіріміз ғой. Over дейді. Бұл үстінен өту. Қарасаңыз бүйтіп үстінен мен шіттің кезін басқам жоқ. Мынадардың үстінен жүріп жүріп мынаған барып қалайық. Өзгеріп кетті. Міне бір барсам бір, екі барсам екі, міне істеп жатыр. Мында жазу жазғандағы әртүрлінің барлығын ала алады. Оны
нағыз әрекет барысында көреміз. Одан event listener дейді. Яғни біз әзір мынандай түрді істеп жатырмыз. Мен жерде HTML-ымыз әбден орналасып болып, содан кейін осының үстіне элементтердің үстіне байлап жатырмыз. Ал оны тағы бір түрлі жолмен байлауға болады. Яғни жерде көрейік. Не? Add event listener дейді. Яғни eventті естуші жалғауымызға болады. Яғни біз мына ұқсамайық міне. Міне жерге жазбаймыз. Бірақ осы элементті аламыз. Міне жерде мына кезге жазайық. Яғни window, яғни мына window деген мына бүкіл терезені алады. Яғни браузердің осы терезесі осы келіп болған кезде, яғни мен жерде түсіп болған кезде, документтер бүкілдей түсіп болған кезде осы элементті алайық. Осыған add event listener, яғни add қосу дейді. Event деген бағанағы іс-қимыл, яғни басу, үстінен өту, айту, бүйту сияқты осыны естушіні қосамыз дейді. Яғни eventті біз былай естейік дейді қимылды. Біріншісі кликті керек. Яғни клик деген мына жерге eventтің атын жазамыз. Яғни eventтің аты клик. Клик деген басу деген сөз. Басу дегенді баса жазамыз. Осы кезде бір функция келеді. Function. Мына жерге event келеді. О, eventтің тұра тұрайық, оның артынан өтеміз. Мына жерге false дей салайық. Осындай үш түрлі аргумент бар. Содан біз осының ішіндегі мына callback-ті істетейік. Істеткенде мына жерде айтайық, мынаны істесін. Яғни мына функцияны істесін. Басып болған кезде бағана осы функцияны істеттік қой. Міне, бағана ана жерден байлағанбыз. Енді мына жерден байлайық. Яғни біз кликке ғана байладық. Үстінен өтсек байланбайды. Бірақ бит басқасақ, ой, мына не болып кетті. Екеуін ғана алдырайық. Міне, кликті бассақ, міне. Істеп тұр. Нормал істеп тұр. Яғни осылай да байлауымызға болады. Ал бұның ерекшелігі, мысалы бір элементті автоматты түрде мен жерге қосамыз, яғни программамен қосамыз, яғни JS-пен. Осы бет түс болғаннан кейін JS-пен мен жерге элементтер сызған кезде элементті қосамыз, аламыз, оны DOM сызады ғой. Сыған кезде мысалы JS-пен жазғанымыздың event-ті, яғни со біз сызған элементті танымай қалады. Со кездерде осы ерекше рол ойнайды. Бұны со кезде көрейік. Болды, негізі бұтарды көріп болдық. Remove event listener дейді. А бұны бұтардың көп керегі жоқ. Мысалы Internet Explorer 8-де add event listener деген жоқ, оны detach event деп айтады. Ал енді remove дегенде жоқ, оны detach event деп айтады. Оны бағана айтып өттім ғой, браузерлерге қатысты қолдау қолдамау деген жағдайда әзір көп ойласпаймыз. Оны егер ойласпақшы болсаңыз, төте бір түрлі әртүрлі жазылып қойған дайын нәрселер бар, содар істете салсаңыз да болады. Яғни jQuery дегенде де барлығын жазып қойған. Одан кейін браузер тордан іздеп өздеріңіз тауып алсаңыздар да болады. Одан тағы аты есіме түспей тұр. Әдетте NPM-нен түсірген кезде көрсетеді, яғни polyfill дейді. Е, осылай. Осылардан іздесеңіз әртүрлі браузерларға арналғандары бар. Яғни бірден
осы браузерлердің барлығын істетуге болатын сондай нәрселер қосып алуыңызға болады. Не болмаса дайын қып әкеп мына жерде өзіміз істеттік қой. Мысалы бір скрипт деп сырттан ана CSS пен ұқсас бүйтіп HTTPS пәлен түген түген деген JS-ті кіргізіп әкелесіз де, содан кейін өзіңіздің нәрсеңізді жаза бересіз, содан кейін ана Internet Explorer'da көрінбей қалады ау дегеннен алаңдамайсыз. Өйткені олар көп уақыт зерттеп осын жазып қойған ғой. Онда бүгінше осылай болсын. Негіз бұтарды барлығын көрдік. Ертеңгі сабақта ресми іс жүзіндік істеу арқылы көретін боламыз. Бірақ назар ябап кетті. Бірақ бұны назар ябап өтпесек тағы болмай қалды.